Қартайған шағымда жан дүниемде тек бір тілек, туған жердің кең даласында тағы бір рет дем алсам. Туған жердің әрбір бұтасы, әрбір өзені жүрегімде мәңгілікке сақталады. Жырақта жүрсем де сол мекенді сағынамын. Есейіп өмірдің түрлі қиындығын көрсем де, туған жердің жусан иісі мен көгілдір аспаны көз алдымнан кетпейді. Балалық шақтың ізі қалған дала мені қайта шақырады. Қарт жүрек тек туған жерге жетсем дейді. Туған жердің бір шөкім топырағы алтыннан да артық. Қартайған сайын сол топыраққа оралу арманым болып қалды. Жылдар өтіп қартайсам да, жүрегімде туған жердің ыстық самалы мен әке-шешемнің жылуы қалды. Туған топырағымның әрбір тасын сағындым. Қанша алыстап кетсем де, туған жердің топырағына аунап, бала кезімдегі алаңсыз күндерді есіме алғым келеді. Уақыт өткен сайын туған жерімнің әрбір тасы, әрбір шөбі жүрегіме жақын болып барады. Сол баяғы жылулықты сезінгім келеді. Қартайған сайын туған ауылымның әрбір жолы, әрбір бұлағы сағынышқа толы елеске айналды. Өмірімнің бар мәні сол жерде қалғандай. Туған жердің көгілдір аспаны мен кең даласы мені әрдайым сағынышпен өзіне тартады. Ондай сұлулықты басқа еш жерден көре алмайсың. Қарттыққа жеткенде адам баласы жастық шақтағы өзеннің сыбдырын, жусанның хош иісін аңсап тұрады. Туған жерге қайтып оралу мәңгілік арман. Туған жерден жырақта өмір сүрген сайын оның қадірін түсінесің. Жүрегіңнің түбінде сол жердің әр түйір топырағына деген махаббат мәңгі сақталады. Туған жердің әрбір қыры мен сайы менің жүрегімде мәңгілікке жатталып қалған. Сол бір алыс, бала кездегі көріністер көз алдымда қайта-қайта жаңғырады. Жастық шақтың шаңы қалған жылдар мен бала күнгі ойын ойнаған дала әр кез ойыма оралып, жанымды сағынышқа толтырады. Уақыт өте келе туған жердің үнсіз тыныштығы мен самал желі ғана жаныңды жұбатады. Өмірдің шынайы мағынасы сол қарапайым сәттерде жасырынғандай. Көзім қартайғанмен жүрегім туған жердің жасыл жайлауларын, шексіз көк аспанын көруді аңсайды. Туған жерімнің көз жетпес көгілдір таулары мен өзендері менің өмірімдегі ең үлкен байлығым, мені қайта-қайта шақырып тұрған мәңгілік мекенім. Жырақта жүргенде туған жердің бір уыс топырағы мен үшін ең үлкен бағалы дүние. Қартайған сайын сол топыраққа жетіп қайта табысқым келеді. Жылдар артта қалып, ғұмырдың соңына таяғанда туған жердің шуақты күндері мен алтын даласы жүрегімнің түкпірінде мәңгілік сақталды. Қартайған шақта туған жер ғана емес, сол жерде қалған ағайын туыс пен көрші қолаңды да сағынасың. Олардың қас қабағы мен жылы сөздері жүрегіңде мәңгі сақталады. Туған жерге деген сағыныш тек табиғатқа емес, сол жердегі адамдарға деген сағынышпен бірге жүреді. Ағайынның жымиғаны мен көршінің әзілі қарт жүрекке қуаныш сыйлайды. Жастық шақта бір дастарханда бірге отырған ағайынның үні мен көршілердің әңгімесі қарттықта арманға айналады. Олардың әрқайсысы жүрегімде өз орнын тапқан. Бір кездері ауылдағы әрбір үйдің есігі ашық болатын. Қартайғанда сол күндерді, қоңыр тіршілікпен жүрген ағайынды, көрші қолаңды сағынбау мүмкін емес. Туған жердегі бауырмалдықты, ауылдастардың бір-біріне деген ықыласын, қонақ жайлылығын қартайғанда ерекше аңсайсың.
сол кездегі қуаныштар мен қарапайым сәттер жүректі жылытады. Көршілермен бірге өткізген кештер, ағайынмен бірге тойлаған мерекелер қарттықта алтын естелікке айналады. Олардың мейірімі мен қолдауы ерекше сағыныш тудырады. Ауылдағы әрбір көршінің есімі мен бет-жүзі есімнен кетпейді. Қарттықта олардың әңгімесін, кеңесін сағынатын болдым. Ағайынның жан жылуын, көршілердің қонақжайлылығын аңсап, сол күндерді еске алғанымда жүрегіме сағыныш ұялайды. Қарттықтағы ең үлкен олжа сол жақындардың жүрегінде қалған із. Туған жердің ағайыны, көршісі қашанда жақын. Жырақта жүрсең де, олардың күлкісі мен ақжарқын мінезі жаныңды жылытып тұрады. Ағайын мен көршінің қонақ болып келіп, көңілді әңгіме дүкен құрған сәттерін қарттықта жиі еске аласың. Олардың қасында отырып, ескі күндерді қайта сезінгің келеді. Туған жердегі туыстар мен көршілердің бірлігі, қарапайым өмірдің қызығы қарттықта аңсайтын ең асыл естеліктер. Олармен бірге өткізген әрбір сәт өмірінің ең қымбат байлығы болады. Қартайған шағымда туған ауылымның ескі достары мен көршілерімнің шырайлы жүзі көз алдымнан кетпейді. Олардың бірге өткізген уақыты жүрегіме қуаныш сыйлайтын еді. Ағайынның қамқорлығы мен көршілердің жайдарлы мінезі менің балалық шақтағы бақытты сәттерімнің бір бөлігі. Қарттықта олардың орнын ештеңе баса алмайды. Бір кезде ауылда ағайын туыспен көрші-қолаңмен бірге отырғанда сол сәттер мәңгіге жалғасатындай көрінетін. Енді қартайған шақта соларды көріп, тағы бір рет құшақтап амандасқым келеді. Жастықта бірге жүрген көршілердің әзіл-қалжыңы мен ағайынның құшағы қарттықта ең үлкен жұбанышқа айналады. Олардың жоқтығы жүректі бос қалдырғандай. Туған жерге оралғанда бірінші болып есік ашып кіретін көршілерді, саған қарай жүгіруші ағайынды сағынасың. Қарттықта сол сәттерді қайта көргің келеді екен. Туған жердегі адамдардың мейірімі мен қолдауы қарт жүрегіңді ерекше жылытады. Көрші-қолаңның қасынан өткенде олардың сәлемі де сағынышқа айналады. Өмірдің тауқыметі қанша ауыр болса да, туған жердің топырағына оралу қартайғандағы ең асыл арман. Өмірдің соңына таяғанда туған жердің бір ауасымен тыныстап, жусанның иісін сезіну жүрегімдегі ең үлкен тілек. Туған топыраққа деген сағыныш ешқашан өшпейді.